өткен бабаларымызды өскелең ұрпақтарымызға ұлықтау біздің перзенттік парызымыз. Әрине бүгінгі аналарға бас иеміз атты шарамыздың бет пердесін ашып беру үшін аудандық мәслихат хатшысы Ілияс Ерғали мырзаны және де игілік ата қоғамдық бірлестігінің төрағасы Қожабаев Нәсен Ілиясұлын сіздердің ықыластарыңызбен сахна төріне шақырамын. Келіңіздер. Құрметті жиылған қауым, әрине барлығымыздың осы жерде бас қосып отырғанымыздың бірден бір себебі сол Гүлбаршын анамызға жасаған тағзымымызды қабылдайсыздар. Біздің жаңарған топырағы өте киелі, қасиетті жер екенін барлығымыз білеміз. Бұл жерде қаншама әулие әмбелер, қаншама тарихи астаналарымыз жатыр. Соның бірі біздің сол қасиетті Гүлбаршын анамыздың көк кесенесі біздің бір үлкен мақтанышымызға айналды десек болады. Сондықтан да сіздерге арналған құрметті қауым, халықтық кешелердің ішінде ең көне саналатын Алпамыс батыр жырында әйел бейнесі Гүлбаршын анамыз арқылы суреттеледі. Содан болса керек, халқымыздың асыл әйелдер бейнесін Гүлбаршын анамыздан іздейтінбіз. Көне жырда тұлғалардың болмысы қалай көрінеді? Алпамысты ата-анасы әулиелерден тілеп, Құдайға жалбарынып жүріп табады. Бұл мезетте бұрындан құдандалы болуға уағдаласып қойған Сарыбайдың отбасында да қуаныш орнайды. Бұл қуаныш Гүлбаршын атты ай десе аузы, күн десе көзі бар бір сұлу дүние есігін ашады. Гүлбаршын жырдың басты кейіпкері Алпамыстың сүйеніші. Қазақ халқында қыздың жолы жігішке, қыз қылығымен сүйкімді, ақылымен дара, көркімен көрнекті, отбасының берекесін кіргізуші деп есептеледі. Жаугершілік заманда қайсар әйел өзінің парасатты мінезімен, ар мен ұят алдындағы жауапкершілігімен ерекшеленіп, инабаттылықты мықты ұстанады. Гүлбаршынның бойына сондай барлық ізгі қасиеттерді кездестіруге болады. Қадірлі ағайын, жалпы Гүлбаршын анамыз қисса жырлардың кейіпкері ғана емес, шынайы өмірде өзінің болмыс бітімімен дараланған тұлға. Оған біздің көк кесене дәлел болып есептеледі. Бір кездері сәулеттік деңгейімен ерекшеленген кешен жерге тегістеліп кетсе де Баршын сұлудың сүйегі жатқан жер ретінде жұрт жадында сақталды. Әрі күні көк кесененің жанынан өткен жолаушы Гүлбаршын анаға дұғасын бағыштап өтеді. Бұл тарихи тұлғаға көрсетілген құрметтің биіктігін көрсетсе керек. Ал бүгін елбасының рухани жаңғыруымен көк кесене қайта жаңғырғандай күй кешіп тұрмыз. Бүгінгі батыс Еуропа, батыс Қытай халықаралық жолының бойында Гүлбаршын анамызға тұрғызылған ескерткіш сол заманда ғұмыр кешкен азаматтардың рухына көрсетілген құрмет деп білемін. Сәулеті жарасқан сол ескерткіш Гүлбаршын анамыздың есімі мәңгілік елмен бірге жасай беруіне септігін тигізері анық. Осы бір қайырлы іс құтты болсын ағайын. Сондықтан да бүкіл осы елдің атынан өздеріңізге бүкіл аналарға деген Гүлбаршын анамызға деген тағзымымыз да қабылдайсыздар. Алдағы уақытта да бұл анамызға деген қамқорлық мемлекет тарапынан, осы жұртшылықтың тарапынан таусылмайды, еселене түсуі керек. Сондықтан осы мерекелеріңіз тағы да құтты болсын. Рахмет. Құрметті ағайын, бүкіл осы сыр өңірінің қасиетті жерде өсіп өнген үлкен кіші сыйлы азаматтар, сіздерге бүгін осы Гүлбаршын анаға біз бүкіл игілік ата ұрпағы бас ие отырып осындағы залда отырған аналарға, ақ жаулықты аналарға, үйде отырған ақсамайлы аналарға, апаларға біз шын жүректен бүкіл игілік ата ұрпағынан барлық осы әлеуметтің атынан бас иеміз. Құрметті ағайын, біздің игілік ата ұрпақтары үлкен әріден келе жатқан текті ұрпақ. Сол ұрпақтың кейінгі осы жастары осы бастаманы бастап отырған кезде астаналық бір топ игілік ата ұрпақтары жас жігіттер аналарға бас иеміз деген осы үлкен ұранмен үндеу тастады.
Осы үндеуді бірінші болып, осы Жаңақорған, Қызылорда елін жайлаған осы жердегі жас ұрпақтар қолдады. Ағалар бастады, ұрпақ қолдады. Ағайындар одан кейін барып енді ар жағында бүкіл осы Қазақстан бойынша қай жерде болсын кәсіп етіп жүрген, мекен етіп жатқан, уажа көрші мемлекеттерде жатқан, мына Өзбекстанда жатқан бүкіл осы игілік атаны ұрпақтарының барлығы осыған қосылып отыр. Ағайындар, осы бүгінгі күні біз әлгінде ғана былтырғы жылы осы ағайындар осы осындағы бүкіл Жаңақорған елі, Қызылорда елі болып бас көтеріп, осыны бастама болып бастаған осы үлкен осы күре жолдың бойындағы ескерткішті, соның бойында жаңа әлгінде ғана осы бірінші қадамды сол жерден бастап, сол жерде ағаш егуден бастадық. Ағаш егіп, сол жерді гүлдендіреміз, ертең абаттандырамыз деген үлкен ниетпен келдік. Алла бұйырса, амандық болса, ағайындар, бұл гүлбаршын ана тек қана бір ұрпақтың анасы емес, бүгін Қазақтың анасы. Сондықтан мына ниеттеріңіз қабыл болсын, мұраттарыңыз асыл болсын ағайындар. Осымен қатар енді бүгін бізде енді игілік ата ұрпақтары осы анамызға бас иеміз, аналарға бас иеміз деген ұранмен отырар елінде, Әл-Фарабидің елінде, сол жерде жас тоғызқұмалақшылардың осы екі облыс бойынша жаңағы жарыстарын өткізіп жатыр. Қызылорда, осы Түркістан облыстары, оның барлығы жастар, мектеп жасындағы балалар. Сондай ақ Алпамыс батырдың жүлдесінде бүгін қазір Түркістанда Бекзат Саттарханов спорт сарайында онда жас палуандардың жарысы басталды. Оған да осы екі облыстың жас оқушылары, осы жоғары класс мектептің оқушылары барлығы қатысып жатыр. Мұның барлығын біз айтып отырғанымыз, ағайындар, енді білесіздер, ескіні жаңғыртып жатырмыз. Рухани жаңғырудың осы сонымен кемелденіп жатырмыз. Ескі ұмытқан мұраларымыздың барын қалыпқа келтіріп жатырмыз, ағайындар. Оның үстінде президентіміз осы жақында өзінің бағдарламасында 2019 жылды жастар жылы деп атады. Осы ненің бағы, осы ізгі ниеттің барын алдын алып, ағайындар, біз мына мүшайраны бастағанда біздер осы анау жарысты, спорттық жарыстарды бастап өткізгенде, ағайындар, біздің үлкен аға ұрпақ, ата ұрпақ, біздің барымыз міндетіміз мына жастарды тәрбиелеу, жас ұрпақтарға тура жол көрсету, осыларға, осылардың бойындағы бір азғантай болса да бір таланттың, бір жылт еткен жақұты болса, соны елге көрсете білу. Егер де осылардың бойында бір таланттың бұлағы болса, соның көзін ашу. Ағайындар, біз барлығымыздың келешегіміз жастар. Сондықтан ол өзі отбасынан бастап, мектеп, бүкіл қоғам болып, жастарды, артымыздан келе жатқан жастарды тәрбиелей білейік, өзімізге лайықты ұрпақ тәрбиелейік деген мақсатпен бүгін бастарымызды қосып отырмыз. Сондықтан да мына бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын, ұзағынан болсын. Рахмет сіздерге.